Өзінің киноларында ең көп жарақат алған қандай актер екендігін білесіз бе? Тауып көріңіз. 3 секунд беремін. Тапсаңыз қуаныңыз. Бұл әйгілі Джеки Чан. Өзінің кино мансабында актер 3000-ға жуық жарақат алған. Бұл актердің қай жері сынған емес, қай жері сынбаған деп сұрақ қою керек. Қол мен аяқ саусақтары, мұрын, бет сүйектері, жамбас, шынтақ, мойын, тобық және барлық делік қабырғалар. Ал Доспехи Бога фильмінің түсірілімінде ми жарақатынан кейін өмір мен өлімнің арасында қалды. Сақтандыру компаниялары актерді страховкаға енгізіп, банкрот боламыз деген қорқыныштан оны өздерінің тізіміне алудан бас тартқан екен. Ол тіпті ең көп жарақат алған актер ретінде Гиннес рекордтар кітабына енген екен. Ең қызықтысы, Джеки Чан өзінің кино мансабын Брюс Лидің «Кулак и ярости» фильмінде оны каскадер ретінде бастаған болатын.